Абай орта мектебінің гуманитарлық бағыттағы бірлестік мүшелерін Ұстаздар күнімен құттықтаймыз. Құрметті ұстаздар, сіздерді Ұстаздар күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Сіздерді бәріміздің қамқоршымыз, шәкірттеріңіздің жылы жүректі ұстаздары болғандарыңыз үшін сіздерді мақтан етеміз. Көп жылдар бойы ақырын жүріп, анық басқан ұстаз болуыңызбен бірге бізді сабырлы мінезбен, салиқалы, салмақты ақылыңызбен тәрбиеледіңіз. Әрқайсымыздың өмірімізде өз орнымызды табуымыз үшін берген ақыл кеңестеріңізге, бізді ел қатарына қосқандарыңызға мың да бір рахмет айтып, шәкірттік ықыласымызды білдіргіміз келеді. Үлкен биікке қол жеткізуімізге, кісілікке, адамгершілікке тәрбиелегендеріңіз үшін біз сіздерге әрқашанда қарыздармыз. Тілек білдіруші: 11 А сынып оқушылары. Өнерге жүрегің дархан, өзіңнің арқаң, биікке шықсам егерде. Өнердің мен білмейтін қатпарларын жаныма сіңіргенше тоқталмадым. Алдымнан шықты бүгін қолын бұлғап, қанша жыл қиялдағы тәтті арманым.